Kazak Teknoloji, yani Business Üniversitesi, Management және Turizm кафедрасы. Пән өндірістік менеджмент. Дайындау бағыты бизнес және басқару. Менеджмент білім беру бағдарламасы бойынша оқитын білім алу үшін, олар үшін. Менеджмент Туризм кафедрасының профессоры Жангелдина Мәуленалиевна. Курстың қысқаша сипаттамасы: өндірістік менеджмент курсында өндірістік жүйелерге байланысты мәселелер қарастырылады. Өндірістік бөлімшелерді басқару мәселелері, оның үрдісіндегі жүзеге асатын шешімдер қарастырылады. Мұнда жер, материалдық және басқа да ресурстарды рационалды, ұтымды түрде пайдаланудың әдістері мен тәсілдері, өндірістің еңбек және басқа да ресурстарын, оның өндірістік инфрақұрылымы қарастырылады. Кәсіпорында өнім сапасы мен басқару сапасын үнемі жетілдіру негізінде бәсекеге қабілетті ұмтылуға ерекше назар аударылады. Курстың негізгі мақсаты – болашақ өндіріс мамандарын өндірісті тиімді басқарудың теориялық және тәжірибелік білімдерімен қамтамасыз ету болып табылады. Курстың міндеттері: аталған пәнді оқыған соң студенттер қазіргі кездегі өндірісіндегі тиімді басқарудың ғылыми және тәжірибелік түрлері, қағидалары, әдістерін білуді, ұтымды басқару шешімдерін қабылдай алуды, өндіріс, өнім, еңбекті ұйымдастыра білуді, бизнестің жаңа формаларындағы өндіріс технологиясының бәсекеге қабілеттілікке сай ұйымдастыра алуды, адамдардың еңбек қызметін басқарудың теориялық және тәжірибелік дағдыларын қалыптастыруды үйренеді. 11-ші тақырып: өндіріс дамуының ұйымдық құрылымын басқару. Мақсаты: өндіріс басқаруды ұйымдастыру құрылымының негізгі элементтері туралы білім беру. Жоспар: басқаруды ұйымдастыру құрылымының негізгі элементтері. 2-ші: ұйымдастыру жүйесін басқаруға қойылатын талаптар. 3-ші: менеджменттің ұтымды басқару қағидалары. 1-ші: басқаруды ұйымдастыру құрылымының негізгі элементтері. Өндірісті басқару үшін басқару жүйесі құрылады. Ол басқару аппараты деп аталады. Оның мағынасында басқару деңгейлерінің, буындарының өзара байланысы, аппараттың жүйесі өндіріс дамытуды көздейді. Ұйымдастыру аппаратына келесі факторлары әсер етеді: өндірістің және оның саласының мәні, өнімнің құрылымы, дайындау технологиясы, өндіріс типі мен масштабы, техника мен қамтамасыз ету деңгейі, аппарат жүйесінің иерархиялық басқару жүйесіне сай келуі, орталықтандырылған және деорталықтандырылған басқару нысандарының байланысы, сала аралық пен аумақтық басқару нысандары арасындағы қарым-қатынас, ұйымдастыру қызметін механизациялау және автоматизациялау деңгейі, жұмыскерлердің классификациясы, олардың еңбек өнімділігі жатады. Өндіріс құрылым негізінде өндірістік бөлімшелердің құрылымы мен қуаттылығы, оларды ұйымдастыру деңгейі қарастырылады. Кәсіпорынның өндірістік жүйесі бөлімдер мен басқару құрылымының қуаттылығын көрсетеді. Өндірістік жүйе құрылымына қарай технологиялық заттық аралас деп келеді. Өндіріс типіне қарай массалық, сериялық, бірліктік болып бөлінеді. Концернның өндіріс жүйесі, оған кіретін фирмаларға байланысты қуаттылық, мамандану санасымен өндіретін өнімнің сипатына қарай бөлінеді. Басқару жүйені ұйымдастырудың мақсаттары: жоғары сапасы бар өнімді шығару, қо
сыпаттылык мамандардын санасы менен өндүрүштү өнүмдүн сыпатына карай бөлүнөт. Башкаруу жүйөнүн уюштуруунун максаттары жогору сапасы бар өнүмдү чыгаруу менен өткөрүү наркка жаңы товарды сунуу болуп табылат. Уюштуруу жүйөсүн башкарууга коюлатын талаптар. Аппараттын экономикалык багалауында өнүмдүн өзүндүк кундулугу, акимчилик уюштуруунун чыгымдары, өндүрүштүк жумуштардын уюштурган бөлүгү эмгек акы корунун палатынын орду каптылады. Негизги талаптар адекваттылык өндүрүш жүйөлөрдүн өлчөмдөрүнө сәйкес болууну камтамасыз этет. Бийимдүүлүк башкаруу субъектилерде кандай да өзгөрүшкө бийимделүү. Динамизм башкаруу субъектилеринде болатын прогрессивдүү өзгөрүштү сезинүү. Мамандануу бөлүмдөрдүн жабдыкталыгын камтамасыз этет. Пропорционалдык жумушкерлердин санына сай аткаратын жумуштун көлөмүн өндүрөтүн акпарат бакылоо диапазонду жоопкерчиликти камтыйт. Үчүнчү менеджменттин курумду башкаруу кагыйдалары. Биринчи бөлүүдүн биринчи кагыйдасы менен персоналды жоопкерчилик. Бул эки жактылык немесе буйрукка карама-каршы буйрукту чыгарууну жокко чыгарат. Әр орындаушы да өзінің бір басшысы болу керек. Екінші функционалды және сызықтық басшылық деген. Осының арасындағы нақты шекті орнату қағидасы. Сызықтық басқару өнім шығаруды бақылайды, ал функционалдық оған көмек ретінде ақпаратты ұсынады. Бақылауды көбейту қағидасы басқару нормасын таңдайды. Төртінші функционалдык шектиликти орнотуу кагыйдасы ар бөлүм өзүнө тен функцияны орундоо кажет. Менеджмент функциялардын жана жүйөсүнүн бирликтиги бөлүмдөргө бюрого бөлүнүү аркылуу болот. Бешинчи менеджменттин ар бөлүмчөсүндө тулгага жоопкерчилик укуктуктун сай болуу. Бул дурус чечим кабылдоого көмөктөшөт. Алтынчы төзүмдүүлүк менен үнөмдүүлүк кагыйдасы. Ішкі және сыртқы ортадағы өзгерістерге ең аз шығынды жұмсау қажет. Менеджердің басты міндеті осы талаптарды орындайтын жүйені таңдау. Оптималды жүйе сыртқы ортамен байланысы жақсы, жұмыс күшін дұрыс жұмсап, өзінің сатып алушыларын қанағаттандыру. Вертикалды менеджменттік жүйе деңгейлерге алгоритмдерді жүйе буындарды құрайды. Деңгейлерді буындар құрып, төменнен жоғарыға бағындыруды білдіреді. Ал буын менеджменттің тәуелсіз және де өз функцияларын орындайтын бөлігі болып саналады. Төменгі бірінші деңгейде орындаушының шешімдері таратылады, ал екінші деңгейде басқару персоналды ұсынады. Ал үшінші жоғары деңгейде басшылық дербес қызмет атқарады. Бақылау сұрақтары. Басқаруды ұйымдастыру құрылымының негізгі элементтері қандай? Екінші ұйымдастыру жүйесін басқаруға қандай талаптар қойылады? Үшінші менеджменттің рационалды құрылымының қандай қағидалары бар? Осы сұрақтарға жауап табамыз. Әдебиеттер Илчебаева кәсіпкерлік қызмет ұйымдастыру оқу құралы Алматы 2016 Қасенов қр ішкі фирмалық жоспарлау оқу құралы Алматы 2016 одан кейін ғаламтордың көзіндегі сайттар